Тәуелсіздік күніне тарту. Хабар агенттігі ел намысын қорғап жүрген батыр әрі өнерлі ұлдардың құрметіне арналған мерекелік бейне баянды ұсынады. Әні қазақтың ұлдары деп аталады. Туындыны талантты жас әнші Ержан Максим орындайды. Ержан Максимның жаңа клипі Қазақфильм киностудиясында түсірілді. Қазақтың ұлдары деп аталатын әннің сөзін ақын Рахат Әбдірахманов жазған. Музыкасы Ерболат Досполатұлынікі. Былтыр Ержанның балалар Евровидениесінде екінші орын алғаны баршаңызға мәлім. Бұлақ көрсең көзін аш дейді халқымыз. Бұл клип хабар агенттігінің өнер додаларында топ жарып жүрген Ержанға жасаған сыйы. Жақсы тарту болды деп ойлаймын. Өйткені ол өлен және клипті өзіні осы қазақтардың тарландарына арналған, осы бейбіт елдің батырларына арналған. Ержан Максимді қолдау ретінде осындай бейне материалды түсірдік. Клипке олимпиада чемпионы Ермахан Ибраимов, кәсіби боксшы Жанқош Тұраров секілді спортшылар мен әншілер түсті. Режиссері Нұрсерік Қамбар. Ән мен түсіру жұмыстары да көңілімнен шықты, дейді өнерпаз. Қазақтың жігіттері бір-бірін қолдап жүрсін деген ниетпен осы әнді шығардық. Өте керемет өтті, өзімізге қатты ұнады, және клип өте қызық болды. Әрқашан еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Тәуелсіздік күніне арналған жаңа бейнебаянның тұсаукесерін Хабар телеарнасынан және Хабар телеарнасының YouTube арнасынан тамашалай аласыздар. Ұлан Нарынбек, Сержан Жұмабаев, Алматыдан.